Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Алла Гаврина, сурд аудармада әріптесім Самал Нұрым, армысыздар. Бүгін үкіметте Қазақстанның даму банкі акционерлік қоғамының қызметін реформалау жөнінде кеңес өтті. Жаңашылдыққа сәйкес банк стратегиялық және экономикалық маңызы бар, әрі капиталды көп қажет ететін инвестициялық жобаларды қаржыландырады. Қызметтің ашықтығын арттырып, қарқынды түрде цифрландыру жұмыстары жүреді деген жоспар бар. Бас прокуратура бұрынғы қорғаныс министрі Мұрат Бектановтың қамауға алынғанын растады. Құзырлы орган таратқан мәліметке сай, Бектанов қылмыстық кодекстің 452-ші бабы, яғни әрекетсіздік фактісі бойынша күдікті деп танылған. Оған қаңтар оқиғасы кезінде жұмысына жауапсыз қарады деген айып тағылып отыр. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Небәрі 4 айдан астам уақыт қорғаныс министрі болған Бектанов уақытша ұстау абақтысында отыр. Ақтөбеде мектеп автобусы өртен табуры болғанда балалар дергезінде сыртқа шығарылған. Кірпішті ауылындағы нөмірі 18-ші мектепке тиесілі көлік сол аумақтағы елді мекендердің оқушыларын тасымалдай. Оқиғаның жай жапсарын әріптесім Жақсыбек Кемал тікелей эфирде баяндауға әзір тұр. Олай болса, Жақсыбек, қайырлы күн, балалардың хәлі қалай? Қайырлы күн, Алла. Оқиға бүгін таңертең болды. Ақжар ауылы мен саяжай аумағында тұратын балаларды алып келе жатқан автобус ішінен есі шыққан, мектеп алдына келіп тоқтаған бойда сол жерде болған мұғалімдер мен ата-аналар балаларды тез арада түріп алған. Ешкім зардап шеккен жоқ. Іле-шала көліктің алдыңғы бөлігінен тарс еткен дыбыс шығып, жана бастаған. Жалын дер кезінде сөндірілді. Болған оқиғадан шошып қалған ата-аналар мектепке келіп, балалардың жағдайын білді. Мектеп басшылығы 2009 жылы шыққан бұл автобуспен енді оқушылар тасымалданбайтынын жеткізді. Онымен мердігер мекеме айналысады, ал жаңа көлік наурыз айында келуі тиіс. Күні автобус. Оның вообще жағдайы екі күннің бірінде бұзылады. Екі күннің бірінде автобус болмай қалады. Біздер осы жөнінде мысалға ол мына автобус көне, ішінің барлығы шірік, андай нелердің барлығы мысалға біз өзіміз мүмкін көрген жоқпыз. Балаларымыздан естігеніміз артқы есігі ашылмайды оның. Алдынан жанған огнетушительмен не істелген, сөндірген. Балалардың барлығы әйтеуір аман түсіріліп үлгерген. Бұған дейін жол апаты кезінде 3 бала өртеніп кеткенін айтқан едік. Ақтөбе қаласының оңтүстік айналма жолында келе жатқан Лада Ларгус маркалық көліктің жүргізушісі алдындағы көлікті басып озбақшы болған. Алайда жүк көлігіне соқтығысқан жеңіл көлік жол жиегіне аударылып кетіп, жүргізуші терезеден сыртқа ұшып түскен. 2007-2009 және 2021 жылы туған балалары тірідей көлік ішінде жанып кетті. Балалардың әкесі жедел жәрдем ауруханасына жеткізілген болатын. Өкінішке орай ол да көз жұмды. Алла. Түсінікті, рахмет, Жақсыбек. Естеріңізге сала кетейік, бізбен байланыста болған әріптесім Жақсыбек Кемал. Жалғастырайық. Қостанай облысында пойыз жүк көлігімен соқтығысты. Оқиға Алматы-Екатеринбург тас жолының бойында Федоров ауданы аумағында болған. Жүргізуші бағдаршамның тыйым салынған белгісін ескермей темір жолды кесіп өтуге әрекеттенген. Сөйтіп жөндеу жұмыстарын жүргізетін құраммен соқтығысты. Апат салдарынан жүк көлігінің жүргізушісі мен оның қасындағы жолаушы жарақат алып ауруханаға түсті. Батыс Қазақстанда 12 адам қар құрсауынан құтқарылды. Олардың жетеуі бала. Боранды күні Шыңғырлау ауданы Ақтау ауылы маңында 3 көлік жолда қалған. Оларды құтқарушылар мен шаруа қожалығының жұмысшылары шығарып алды. Жолаушылар жақын маңдағы жылыту пунктіне жеткізілді. Өңірде кеше жел тұрып боран соқты. Бүгін күн жылынып көктайғақ болады деп болжанып отыр. Ал Еуропа елдерінде Юнис дауылынан 16 адам көз жұмды. Сағатына 200 шақырым жылдамдықпен соққан қатты желден ағаштар құлап, астында адамдар қалып қойған. Ауа райын болжаушылар қар құрлықта соңғы 30 жылда мұндай алапат дауыл болмаған дейді. Ұлыбританияда миллионға жуық үй жарықсыз қалды. Германияда Эльба өзені арнасынан асып елді мекендерді су басты. Ал Бельгияда стадионның шатырын жұлып кетті. Жұма күні өтеді деп жоспарланған футболдан ел чемпионаты кейінге шегерілді. Сондай-ақ дауылдың салдарынан Еуропа елдерінде әуе темір жол қатынасы тоқтап, мектептер уақытша жабылды. Боранда көлік апатына ұшырап, үстіне ағаш құлап, жарақат алған мыңдаған науқас қазір ауруханаларда жатыр. Елімізде эпидахуал жақсарып келеді. Өткен тәулікте 627 адамнан коронавирус анықталған, бір адам қайтыс болып, 100 адам өте ауыр жағдайда жатыр. Оның 87-сі өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Өңірлер бойынша айтсақ, Павлодар облысы сары аймаққа өтті. Қызыл деңгейде Алматы мен солтүстік Қазақстан облысы қалды. Ақмола мен Қостанай облыстары да сары аймақта, ал қалған өңірлер қауіптің жасыл деңгейінде тұр.
Ал Ресейде коронавирусты анықтайтын детектор шығарылды. Жаңа құрылғы ресми түрде тіркелді. Дәрігерлер елде вирустың 5-ші толқыны шарықтау шегіне жеткенін мәлімдеді. Коронавирусқа қарсы екпені халықтың 60%-ға жуығы салдырған, кей өңірлерді ұжымдық иммунитет 100%-ға жеткен. Мамандар жазға дейін маска тағу, әлеуметтік қашықтықты сақтау сынды шектеулер алынып тасталуы мүмкін дейді. Ал Гамалей атындағы ғылыми зерттеу орталығының мамандары коронавирусқа қарсы тағы бір жаңа вакцина шығарылатынын хабарлады. Ол вакцина Ухань, Дельта және Омикрон штамдарына қарсы тұра алады. Сынақ кезеңіне 600 адам қатыспақ. Байден мен Путин Украина дағдарысын талқылау үшін саммит өткізуге келісті. Мұны Франция президенті Эммануэль Макронның кеңсесі мәлімдеді. Бұл кездесу Еуропада соңғы ондаған жылдардағы қауіпсіздік дағдарысын дипломатиялық жолмен шешуге мүмкіндік бермек. Саммиттің мән-жайы АқШ пен Ресей дипломаттарының кездесуінде нақтыланады. Дегенмен АқШ пен батыс елдері Ресей Украинаға қарсы ауқымды әскери операция бастауға дайын деп мәлімдеп отыр. АқШ барлаушылары Украина маңында ресейлік жауынгерлер көп жатқан көрсететін фотоларды жариялады. Жалпы Украина маңында Ресейдің 190 мыңдай сарбазы шоғырланған. Мәскеу шабуыл жасау ниетін үнемі жоққа шығарып келеді. Соңғы күндері Донбастағы жағдайда шиеленісті. Жексенбіде атыстан 2 бейбіт тұрғын қаза тапқан. Ал бейсенбіде Украина армиясы мен көтерілісшілер снаряд жаудырды деп бірін-бірі айыптады. Сол күні Донецк пен Луганск облыстарының тұрғындары Ресей аумағына эвакуациялана бастады. Украина қорғаныс министрлігі болса, олар қайта елге орал жатыр деп мәлімдеп отыр. Осы Донбастағы жағдайдың нашарлауына байланысты Ресей мен Беларусьтің бірлескен әскери жаттығулары әрі қарай жалғасады. Жоспарға сай ақпанның 10-ында басталған маневрлер жексенбіде аяқталуы тиіс. Айта кетсек, әскери ойындарға Ресей тарапынан 30 мыңдай сарбаз қатысып жатыр. Елге оралайық, электр желісіне заңсыз қосылған тағы бір майнинг ферма анықталды. Қаржы мониторинг агенттігінің тексеру барысында биткоин өндіретін 159 құрылғы табылды. Мұнда 4 ай ішінде 21 миллион теңгеден астам қаржы қолма-қол ақшаға айналдырылған. Алматыда да жасырын майнинг фермадан криптовалюта өндіретін 700-ден астам құрылғы табылды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Жалпы соңғы 5 күнде энергетика министрлігі құқық қорғау өкілдерімен бірлесіп 13 майнинг ферманың жұмысын тоқтатты. Олардың жалпы тұтыну қуаты 202 мегаваттқа жетеді. Цифрлық майнинг бойынша қызметті жүзеге асыру фактілері Қарағанды, Павлодар, Түркістан, Ақмола, Қостанай облыстарында, Нұр-Сұлтан, Алматы мен Шымкент қалаларында тіркелді. Өзге де тақырыптар, елордада халықтың сүйіктісі қоғамдық сыйлығының жеңімпаздары марапатталды. Әлеумет өзі ұсынып, өзі таңдаған ашық байқауда мұғалім, дәрігерлер, қоғам қайраткерлер мен спортшылар, журналистер мен блогерлер бақсынады. Көпшілік өткен жыл соңында әлеуметтік желі арқылы дауыс беріп, кіл мықтыларды анықтады. Толығырақ тілшілер қатысын. Данияр Ерғалиұлы колледж оқытушысы, инновациялық жұмыстарға жетекшілік жасап, ғылыми зерттеулер жүргізіп, білім берудің жаңа бағыттарын әзірлеген маман, өзі қоғам белсендісі. Осы еңбектерінің арқасында үздік педагог атанды. Қазіргі уақытта колледждерде академиялық дербестікті жүзеге асыру бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізіп, жаңартылған білім беру бағдарламаларын жүзеге асырып жатырмыз. Еңбек нарығымен тығыз жұмыс жасаймыз. Байқауда 10 аталым бойынша 200-ге жуық үміткер бақсынады. Мықтыны халық анықтап, ұйымдастырушылар тарапынан 14 қосымша номинация табысталды. Жыл спортшысы, паралимпиада чемпионы Давид Дегтярев деп танылса, үздік дәрігер номинациясын жүрекке ашық ота жасаушы кардиохирург Юрий Пия иеленді. Жыл парламентария депутат Еділ Жаңбыршинға бұйырды. Ал марқұм Мұраджан Батырхановқа берілген батыл жүрек номинациясы анасына табысталды. Мен балам Мұраджан Батырханов 94 жылы Тәжік Ауған шекарасында елікпенен қаза тапты. Халқы үшін, достары үшін кеудесін оққа тосып мерт болды. Ұйымдастырып жатқанына шекарашылары барлықтарына рахметімді айтам. 2011 жылы ғалым Байтоқтың ұсынысымен бастау алған бұл игі шараның өзектілігі жылдан жылға артып келеді. Қазылар алқасының шешімімен Голливудты бағындырған кино майталманы Нұржұман Ықтымбаев алтын дәуір номинациясын алды. Мына марапат өте дұрыс шешім. Бұған менен басқа ешкім дәлгенмейді енді. Ұйымдастырушыларға мыңда бір рахмет, аман болайық. Кәсіпкер, фермер, блогер секілді кіл мықтылар қатысқан жоба соңында қайырымдылық аукционы өтті. Одан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалатын болды. Мақпал Ауғанбай, Ботагөз Қайырбекова, Дәулетбек Абдрахман, Қазақстан ұлттық арнасы.
Әзірге айтарымыз осы, толық ақпарат алдағы шығарылымдарда жүздескенше.